Бұл Қазығыр шағын ауданының тұрғыны Айгерім Исаева. Айтуынша, жаңбыр жауғанда немесе қар жауап ергенде үйіне бірден су ағып кіре бастайды екен. Салдарынан баспананың іргетасы шөгіп, қабырғалары жарылып жатыр. Мен үйдің көшенің жаңбыр суларынан мен осы жерде мен осындай трещинасы берген. Мен үш жаққа кіріп көрсетейін. Мен бұны біз жауып қойғанбыз. Міне. Балашағам бар ғой. Жаңбырдың суынан басқа нелерден осы балашағам үшін қорқам. Өйткені мына үйде сырыс болады ғой. Ауыл кезде барлығымыз ауырамыз сырыстан, дұрыс па? Жапсарлас салынған көршілердегі жағдай да дәл осындай. Себебі көшеде су құбыры жарылған. Тұрғындар шағын ауданның орталығы Жандарбек атындағы үлкен көшеде жауын суларын ағызып жіберетін арықтың жоқ екендігін айтады. Салдарынан жауынды күндері жаңбыр қар сулары үй маңына кіріп көлшіктеніп жатады. Мына жерде қарасаңдар, мінекей қазір су жиналып жатыр. Бұл не үшін жиналады? Бұл жерде лоток болмағаннан кейін жатады, міне мына сіңет, міне мына үй жарылып жатыр, ана үй отырып жатыр, міне қырдағы судың бәрі келеді, мына жерге тұрады. Мыналар үйіме кірмесін деп қазір жинақ қойып еді, мына су қазір жатыр. Қайға барады? Ешқайда бармайды. Тұрғындар Қазығыр шағын ауданында жалғыз нөмір 34-ші қоғамдық көлігінің жүретінін айтады. Оның үстіне интервалдары тым ұзақ көрінеді. Сосын мына жерде екі остановка бар. Жаңағы мына жердегі и ана жердегі, ол остановкаға іш автобус тоқтамайды. Оны алып тастау керек. Остановканың местоположениясын өзгерту керек. Сосын 34 маршруты интервалы өте нашар. Бір 34-ті күту үшін 30 минуттай күтіп тұрамыз. Жауаптылар болса, аталмыш мәселе келесі жылы бюджеттен қаржы қаралса ғана шешімін табатынын айтады. Ал су кіріп жатқан үйлерге көмек алдағы 10 күн ішінде беріледі. Өтініш жүйесінде түсіндіру жұмыстарын жүргіздім. Енді оқыстың өтінішіне сәйкес жаңағыдай алдында шақалтас төк беру ұсыныс берілді. Соған қажеттігіне орай бір камаз немесе екі камаз шақалтас төсеп, жаңағыдай бекітіп қойып, су кірмейтін жағдайды қарастырамыз. Лоток жүйелері бойынша жаңа айттым ғой, кешенді іс жоспарына сәйкес 2022 жылға қарастырылып отыр. Аялдама мәселесі бойынша аудан әкімі тарапынан қалалық жолаушылар көлігі және транспорт басқармасы тарапына жаңағыдай ұсыныс хат жолданатын болады. Соған сәйкес жаңағыдай тұрғын үйге жауап беріп, жаңағыдай аялдаманы қайта қалпына келтіру бойынша жұмыстар жүргізетін болады. Алда қылышын сүйретіп қыс келе жатыр. Ал шенеуніктердің арық мәселесін келер жылы бір жақты етеміз деген сөзіне сенсек, тұрғындардың тағы бір қыс көктемді көлшік су мәселесімен бас қатыруына тура келетін сияқты. Әлихан Файзхан, Ерлан Бекзайтов, Нұргелді Садуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.